Армысыздар, Ербес телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамит қызы бүгінгі хабарымызда. 8 аудан дауылға байланысты жарықсыз қалды. Қалпына келтіру және жөндеу жұмыстары жалғасуда. Әйелдер мерекесінде түнгі клубта төбелескен үшін 6 жігітке айыппұл салынды. Ербес бабында мобильді қосымша айдарындағы өтініштен кейін көп қабатты үйдің ауласынан құрылыс қоқысы шығарылды. Ана алақанының жылуы облыстық көркем сурет музейінде жан тебірентерлік балалардың суреттері көрмеге қойылған. Павлодар облысында қатты жел салдарынан 3000-нан астам абонент жарықсыз қалды. Кейбір елді мекендерде әлі электр сымдарын қалпына келтіруде. Сонымен бірге дауыл 10 шақты ғимараттың шатырын жылып әкеткен, жапа шеккендер жоқ. Төтенше жағдайлар департаментінің ақпараты бойынша желдің жылдамдығы секундына 27 метрді құраған. Дауыл салдарынан Катаев 18-дегі әкімшілік ғимараттың шатыры ұшып кеткен. Ал орталық жағалаудағы Ертіс променад сахнасында зардап шекті. Оны қазір бұзып тастаған. Мамандар елді мекендердегі жарық әлі қалпына келтірілуде деді. Электр болған жоқ, ол 8 районда 3000-нан астам абонентте свет болған жоқ. Қазіргі жағдайда 6 районда түгелінде істелінді, 2 районда жұмыс істелініп жатыр. Ол Шарбақты мен Ертіс ауданында. Шарбақты ауданында ол қиындық болып тұрған, ол орман ішіндегі ауылдар. Қатты желден ағаштар құлап, сымдар дүзген. Қазір 2 бригада, 10 адам, 4 единица техника жұмысын істеп жатыр. Бүгінгі күнге дейін аяқталғанша свет болады. Ертіс ауданында бір ауыл, ол түске дейін бітіретін жұмыс, ол бір ауыл ғана Сатпаев деген. Төтенше жағдайлар департамент ақпаратына сүйенсек, облыс бойынша 10 ғимараттың шатыры ұшып кеткен, 4 мектеп, 3 әкімшілік ғимарат және осыншама жеке құрылыс жабынсыз қалды. Шығын әзірге белгісіз, құрбандар мен жапа шеккендер жоқ. Алдағы уақытта табиғат тосын мінез танытпайды, дейді құтқарушылар. Бибінұр Хамитқызы, Серік Қонақбаев, Максим Носков, Ербес телекомпаниясы. Екібастұздағы эксплуатациялық вагон депосының бұрынғы бухгалтері мен екі қойма жұмыскерін 65 миллион теңгеден астам қаражатты жұмсаған үшін соттады. Әйелдер бірнеше жыл бойы арнайы киім таратуда алаяқтық жасап келген. Оларды құжат жүзінде жарамсыз етіп сатып отырған. Екібастұз қалалық сотының үкімінде көрсетілгенде ақша табу тәсілін жүк тасымалдары Қазақстан темір жолына қатысы бар жетекші бухгалтер ойлап тапқан. Ол қойма жұмыскерлеріне жүгініп 2016 жылдың қазан айынан 2017 жылдың ақпанына дейін депо аумағынан 3 миллион теңгенің арнайы киімін шығарыпты. Сенімді адамы ауысып кеткен соң қылмысты тоқтатуға тура келген. 2017 жылдың жазында қаржыгер жаңа қызметкерді жұмысқа алып, сонымен бірге бірнеше жыл бойы 60 миллион теңгеден астам жұмсаған. Барлық киім кешекті сатып, ақшаны тең бөліп отырған. Приговором суда А назначено наказание. Сот үкімімен А деген азаматшаға 189 баптың 4-ші бөлімі 2-ші тармағы бойынша 7 жылға бас бостандығынан және 7 жылға бухгалтер лауазымында жұмыс жасау құқығынан айырылды. К деген азаматшаға қатысты 7 жылға бас бостандығынан айыру және 7 жылға қойма жұмыскері болу құқығынан айыру жазасын тағайындады. Сонымен қатар үшінші айыпталушы бұрынғы қойма қызметкеріне 3 жыл шартты мерзім тағайындады. Жапа шегуші тарап өкілі оны бас бостандығынан айырмау сұрады, себебі әйел шығынды толық өтеген. Қылмыстық істі аса ірі көлемдегі сен тапсырылған өзгенің мүлкін иемдену немесе жұмсау дерегі бойынша қарады. Соттың үкімімен екі әйелді 51 миллион теңгеден астам моральдық шығын өтеуге міндеттеді. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Бекбол Мырзахан, Бибінұр Хамитқызы, Серік Қонақбаев, Ербес телекомпаниясы. Демалыстары сәтті өтті. Павлодардағы түнгі клубтардың бірінде төбелес орын алған. Өңіріміздегі басты ақпараттар парақшасында оқиғаның мән-жайы жарияланды. Адамдар өз ойларын жазып жатыр. Көрейік кезек әлеуметтік желі жаңалықтарында. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Керемет Сантех. Сантехника дүкені әрқашан пайдалы және ыңғайлы. Сұрағанов көшесіндегі мекемелердің біріндегі төбелес туралы хабарлама түнде келіп түскен. 23-31 жас аралығындағы 6 жігіт өздері келіспей қалыпты. Кейін олардың бір-бірін танитыны да белгілі болды. Төбелескендердің барлығына қатысты әкімшілік хаттама толтырылып, әрқайсына 17 мыңнан астам сомаға айыппұл салған деп хабарлайды аймақтың басты аккаунты. Төбелессіз қандай мереке болсын? Төбелес әйелдер үшін болған шығар деп ойлаймын. Мереке тамаша өткен сияқты.
60 жасар павлодарлық үйінде оқ дәрілер мен есірткі сақтаған гаражынан табылған құрғақ шөптердің ғашы жекен анықталды. Енді ер адам мүлкін тәркілеумен қатар 5-10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Желі қолданушылары өздерінің астарлы пікірлерін қалдыруда. Бұл алда жалда бір нәрсе болып қалса деп сақтаған заттары ғой. Ал пәтерлерін жалға беріп, өздері салық төлемейтін, не подъездерді тазаламайтын пәтерлеріне қашан жаза қолданылады? Қаланың қай көшелеріне тағы да қосамша қоғамдық көлік бағыттары керек? Ербестел арнасы ресми парақшасының оқырмандары осы сауал төңірегінде ойларын жазды. Ломов көшесінен 5 қана жүреді, оның өзі бір көлік қана. Екінші мен 40-шы бағыттардың нашарлығынан кафе Весна аялдамасынан кете алмай тұрамыз. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Керемет Сантех, сантехника дүкені. Әрқашан пайдалы және ыңғайлы. Көктем, жөндеу жұмыстарын жүргізетін уақыт келді. Керемет Сантех дүкенімен жөндеу оңай және ыңғайлы болады. Әсіресе сіз үшін жуыну мен дәретхана бөлмелеріне қажеттінің бәрі. Жиһаздардың шомылу бөлмесіне арналған аксессуарлардың үлкен таңдауы бар. Барлық тауарларды Керемет Сантех дүкенінен сатып алуға болады. Циолковский көшесі 24. 30%-ға дейін жеңілдікпен сізді күтеді. Ел бойынша жуынатын заттар қаншаға қымбаттаған, ол туралы шағын үзірістен кейін қазір жарнама. Ақсу қаласының жаңа автобус паркіне қалалық жолаушыларды тасымалдау қызметіне Д-санаты бар жүргізушілер, кондукторлар, автобус жөндейтін слесарьлер жұмысқа шақырылады. Сізге мыналар ұсынылады. Тұрақты жұмыс, уақытылы еңбек ақы төлеу, толық әлеуметтік пакет, ыңғайлы жұмыс кестелері. Ақсу автобус паркінің командасына қосыла отыра сіз қаланың қауіпсіз, жайлы қоғамдық қозғалысын дамытуға өз үлесіңізді қоса аласыз. Егер сіз жауапты, ұқыпты және кез келген жағдайда сабырлы болсаңыз, хабарласыңыз. Телефоны 8-747-614-54-14. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясы жеңіл және биіктегі 4 метрлік коммерциялық көліктерге техникалық жөндеу қызметтерін атқарады. Сонымен қатар доңғалақ геометриясын тексеру, камераны реттеп шиналарды орнатады. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясының мекен жайы шағын айналма жолы 4/1. Байланыс телефоны 8-771-425-7002. Көктем де келіп жетті. Бұл сіздің бақшаңызды көгалдандыру уақыты келді дегенді білдіреді. Биосат саяжай мини-маркетінде қажеттінің бәрі бар. Әртүрлі сорттардың тұқымдары, топырақтар, өсімдіктерді қорғау құралдары, өнгіштер, бүркіштер, тамшылатып суаруға арналған компоненттер. Ыңғайлы болу үшін өнімді мұқият зерттеуге мүмкіндік беретін өз-өзіне қызмет ету жүйесі бар. Ал білікті кеңесшілер дұрыс таңдау жасауға көмек көрсетеді. Катаев 36/1 мекенжайы бойынша сіздерді күтеміз. Өсімдіктер сау, ал егін молынан болсын. Биосат мини-маркеті. Еуразиаттық энергетикалық корпорациясының нәзік жандары халықаралық әйелдер күні қарсаңында өзара сайысқа түсті. Дәстүрлі түрде өткізілетін көңілді көп сайысқа кәсіпорынның 8 командасы қатысты. Бұл ретте аруларымыз өздерінің физикалық тұрғыдан осал еместігін көрсетті. Халықаралық әйелдер мерекесін барша арулар қауымы асыға күтетін анық. Осы орайда ЕЕК акционерлік қоғамы сұлулары мейрам қарсаңында әрдайым белсенділік танытады. Сап түзеген нәзік жандар ең әуелі көңілді бимен көпшілікті көзайым етті. Биылғы эстафетаның өткізілуі де ерекше. Мұны жалынды жанкүйерлердің қолдауынан ақ аңғаруға болады. Жалпы саны 8 команда жасақталған, әр қайсысының өзіндік стилі бар. Сәйкесінше ұжым табандылық таныта отыра кезең-кезеңді артқа қалдырды. Біздің команданың аты 7 гүл.
гүлдей қылпырып жүру үшін жеті гүл деп қойдық. Және біз осындай әр түрліміз. Бірінші кезең жақсы, екінші кезеңде кішкене аяқпен қозғалғанда сәл қиындау кездер болды, бірақ өттік. Осындай іс-шараны өткізіп жатқан барлық ұжымға, евразиаттық компаниямызға рахмет айтамыз. Және де осындай конкурстар көп болса екен дейміз. Біздің мереке қарсаңында осындай ұйымдастырып жатқанына көптен көп рахмет. Еуразиаттық энергетикалық корпорациясының ең шапшаң және жақсы дайындалған қызметкерлер арасындағы сайыс тартысты өтті. Әділ қазылар да арулардың ерен еңбегін атап өтті. Әйелдер қауымының арқасында бәрі әдемілене түсті. Біз күні бойы осындай көтеріңкі көңіл күйде жүрдік. Мұндағы жанкүйерлер негізінен ер азаматтар. Осындай мерекелерді бізге нәзік жандарға әр күн сайын жасағандарыңызды қалаймын. Қымбатты әйелдер, мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Жасаған еңбектеріңіз үшін мың алғыс. Әр қайсыңызға қарапайым әйел бақытын тілегім келеді. Қортынды бойынша пчелки командасы үздік атанса, женский баталия екінші орынға ие болды, ал кислота ұжымы үздік үштікті тәмәмдеді. Бұл ретте Еуразиаттық энергетикалық корпорациясы барлық қатысушыларға бағалы сыйлықтарын табыстады. Бекбол Мырзахан, Максим Носков, РБС телекомпаниясы. Осы күні әдемілікті сақтап қалудың өзі әжептеуір шығын. Мысалы, елімізде шаш күтіміне арналған тауарлар қымбаттап кеткен. Нақты көрсеткіштер жайлы бизнес жаңалықтарында. Сөз кезегі Дархан Бекішевке беріледі. Рахмет, әріптес. Кеш жарық. Ұлттық статистика бюросы ұсынған мәліметке сай шаш күтіміне арналған тауарлар 41,7% қымбаттады. Су сабындар да дәл солай 41,7% қымбаттады, сонымен бірге мұндағы өндірістің азайғаны да байқалды. Шаш күтімі өнімдерін атап айтқанда су сабындар, шашқа арналған лактар және шашты бұйралауға немесе сәндеуге арналған өнімдер өндірісі 10,3% төмендеді. Өз кезегінде импорт 18% өсті, сырттан 24,3 мың тонна шампунь мен шашқа арналған лак әкелінді. Импорт өнімдерінің жалпы үлесі 97,6% құрап отыр. Наурыздың 10 мен 12 аралығында 12 месяцев құрылыс дүкені 50% жеңілдіктер ұсынады. Тауарларды бір жылға артық төлемсіз және артық жарнасыз бөліп алуға болады. Бұл ретте жеңілдіктердің барлығы сақталады. Акциялық өнімдер 12 МВПВЛ Instagram парақшасында көрсетілген. Дүкен таңғы 9-дан кешкі сағат 20:00-ге дейін демалыстар мен үзілістерсіз қызмет етеді. 12 месяцев құрылыс дүкені Жаяу Мұса 6 мекен жайында орналасқан. Ал мега сауда үйі павлодарлықтарға керемет көңіл күй сыйлау үшін жеңілдіктер мен арнайы бонустар ұсынуда. Түрлі фабрикалардың жұмсақ жиһаздарының кең таңдауы, заманауидан күнделікті қолданысқа ыңғайлылар бар. Түрлі модельдерді 2 жылға бөліп төлеуге болады, сонымен қатар облыс бойынша 150 шақырымға дейін уақытша тегін жеткізу жұмыс істейді. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында трамвай депосы аялдамасында орналасқан. Ер адам үшін киім таңдағанда оның ыңғайлы болғаны аса маңызды. Шик саудайы ішік пен күртешелердің сіз өзіңізді барынша жайлы сезініп сәнді көрінесіз. Сұрыпталымда тек трендтегі бұлғардан жасалған өзекті модельдер әрі сапасы да жоғары. Барлық қысқы киім үлгілеріне қолма-қол төлем арқылы 50% жеңілдіктер ұсынады. Торегров көшесі 14 бойынша сауда үйіне асығыңыздар. Сезімге беріліп айтар сөз табылмағанда, гүлдерге сенім артыңыздар. Әдемі гүл шоқтарын жинауға комплимент салоны көмектеседі. Дүкен үзіліссіз және демалыстарсыз қызмет етеді таңғы 10-нан кешкі 20:00-ге дейін. Мекенжайы Торайғыров көшесі 109. Сонымен қатар жеткізу қызметі таңғы сағат 7-ден түнгі сағат 1-ге дейін қол жетімді. Дүкендегі қызметкерлер таңдау жасауда көмектесуге дайын. Соңында валюта бағамына көз жүгіртейік. Павлодардағы айырбастау пунктерінде доллар 442, евро 468 теңгеден, ал рубль 5 теңге 80 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, әріптес. Дархан, рахмет. Аялдама емес, нағыз қоқыс алаңы. Павлодарлықтар конституция алаңындағы павильонға қатысты осындай пікір қалдырды. Олар мекеннің жай-күйін телефонға түсіріп редакциямызға жіберіпті. Мобильді қосымшаға зер салайық. Мобильді қосымшаның демеушісі Биосат дүкені. Біз өсімдіктер туралы барлығын білеміз.
Польша Конституция. Остановка вот. Ты срач. Щекс. Это санитария вообще нет здесь. Когда у нас прекратится этот бардак? Вот остановка на борту, кафе «Весна». Сделали с нее стоянку здесь в машине. Автобус останавливается практически на проезжей части. Что это такое вот? И вот тоже становится, видите, две на остановке стоят. Как будто здесь парковка для стоянка, для автомашин. Почему? Когда найдется порядок? Вот такое вот доброе утро. Все в воде. Прорвало. Тепловые сети. Больше скажу, что не только на улице вода, но и полный дом воды в доме. Уважаемые руководители нашего города, обратите внимание, вот это наша новая набережная. И вот на этой стороне, начиная от железнодорожного моста, вот эта сторона, она вообще как пустырь. Вообще отсутствует озеленение, нет ни одного саженца. И до самого Трансойла. Это так некрасиво. Неужели у нас проблема с саженцами? На той стороне тоже очень много пустых мест, где можно насадить много саженцев. Пожалуйста, обратите внимание на нашу просьбу. Вот под этими деревьями была куча строительного мусора. А теперь ее нет. Просто 8 марта взяли и убрали. Спасибо. Көктемде келіп жетті. Бұл сіздің бақшаңызды көгалдандыру уақыты келді дегенді білдіреді. Биосат саяжай мини-маркетінде қажеттінің бәрі бар. Әртүрлі сорттардың тұқымдары, топырақтар, өсімдіктерді қорғау құралдары, өнгіштер, бүркіштер, тамшылатып суаруға арналған компоненттер. Ыңғайлы болу үшін өнімді мұқият зерттеуге мүмкіндік беретін. Өз-өзіне қызмет ету жүйесі бар. Ал білікті кеңесшілер дұрыс таңдау жасауға көмек көрсетеді. Катаев 36 бөлшек 1 мекенжай бойынша сіздерді күтеміз. Өсімдіктер сау, ал егін олнан болсын. Биосат мини-маркеті. Наурыздың 10 күні қаланың оңтүстік бөлігінде орналасқан жеке сектор үйлері жарықсыз қалмақ. Электроалпауты құралдардың ағымдағы жөндеуін орындайды. Нақты мекенжайлар коммуналды қақпар айдарында. Жарық құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Теплов, Марғұлан, Гагарин, Нұртазин шаршысындағы жеке сектор үйлері уақытша жарықсыз қалады. Жөндеу жұмыстары таңғы 9-дан 16:00-ге дейін өтеді. Дәл осындай себеппен наурыздың 10-ы Толстой, Луначарский, Астана және Сатпаев көшесіндегі бірнеше әлеуметтік және бизнес нысандарына жарық беру тоқтатылады. Жөндеу жұмыстары таңертеңнен 17:00-ге дейін жоспарланған. Егер де қызмет көрсетуші ұйымның жұмысына шағымдарыңыз бар болса, немесе жертөле шатыр және жылу бойынша қандай да бір мәселеге тап болсаңыз, біздің редакциямызға хабарласуға болатын естеріңізге саламыз. WhatsApp нөмірі 8705-631-85, телефон нөмірі 559999. Біз сіздің мәселеңізді біздің арнайы айдарымызда көтеретін боламыз. Осы демалыста қала тұрғындары симфониялық ұжымның жаңа концерттік бағдарламасын тамашалай алады. Дирижер Дастан Ибрагимов көптен бер ойналмаған классикалық шығарманы ұсынбақ. Қандай туынды екенін Альфия Омарова біледі. Симфониялық оркестр ұжымының дайындығы қызу, әр шығарманы тыңғылықты дайындауда. Барлығы концерт дирижері Дастан Ибрагимовтың бақылауында. Ол бұл концерттік бағдарлама ерекше болатынын атап өтті. Чайковскийдің бірінші симфония туындысын көп жылдан кейін көрермен назарына ұсынбақ. Бірінші симфония, ол «Зимние грезы» деп орша аталады. Өте көп қиын приемдар бар, өте көп қызық приемдар бар. Біздің көрерменге қызық болады деп ойлаймыз. Әлемде көп ойналмағанмен, бірақ ол өте өсіне жақсы және күрделі шығарма. Бірінші симфония Чайковскийдің күрделі шығармаларының бірі. Әлемде көп ойналмағанымен терен ой қалдыра алатын туынды. Бұдан бөлек концерттік бағдарламада халық арасында танымал классикалық шығармалар орындалады.
симфониялық оркестр ұжымының концерті облыстық филармония сахнасында наурыздың 12-сі өтеді. Өнерсүйер қауымға бұл концерттен қапы қалмаңыздар дегіміз келеді. Альфия Омарова, Станислав Кекин, Ирбис телекомпаниясы. Облыстық көркем сурет музейінде балалар шығармашылығының көрмесі ашылды. Түрлі техникадағы салынған суреттер болғанымен жұмыстардың тақырыбы бір. Алдағы сюжетте. Ана алақанының жылуы тақырыбындағы көрмеге қаладағы шығармашылық мектеп тәрбиеленушілерінің 22 жұмысы қойылды. 4-10 жас аралығындағы жас қылқалам шеберлерінің суреттерінен анаға деген риясыз махаббатты мейірімді көруге болады. Біз музейге барлық балалардың жұмысын ұсындық, ешкімді назардан тыс қалдырмадық. Мұнда түрлі аралас техникадағы жұмыстар, олар барынша тырысты. Әр жұмысты бар көңілін бөліп жасады, өз ойларында осы тақырыпты құрастырып бейнеледі. Мұнда аралас техника деп атап өттім. Бұл акварель, гуашь, гель, қалам қолданылды. Графикамен көркем сурет жұмыстар да қойылды. Облыстық көркем сурет музейіндегі салтанатты ашылу рәсімінде жас таланттардың барлығына сертификаттар табысталды. Ал мерекелік көрме 4 күн бойы жұмыс жасайды. Альфия Омарова, Серік Қонақбаев, Ирбис телекомпаниясы. Студияға спорт жаңалықтарымен Айтмұхамбет келіп үлгерді. Қош келдің. Бүгін қандай ақпаратың бар? Сәлеметсіз бе. Мәскеу қаласында жұдырықтасу бойынша халықаралық жарыс мәресіне жетті. Оның қорытындысы бойынша Владимир Саакян үздік үштікті қорытылады. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Здравствуйте! Сегодня твой день, и мы начинаем работу в прямом эфире. Тікелей эфирде жақындарыңызға сәлем жолдап, туған күнімен құттықтап, жай ғана бүгінгі күніңіз қалай өтіп жатқанымен бөлісе аласыз. По будням с 13 до 14.00. Поздравления, розыгрыши, викторины и необычные гости. Звоните 55 76 40 и люби же пызалты 40 номерыне хабарласыңыздар. Делитесь своим настроением. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе. Пусть твой день станет лучше вместе с телекомпанией «Ирбис». Сенің күнің тек қана жақсылыққа толы болады. Павлодарлық жүзгіштер Көкшетау қаласынан 3 медальмен оралды. Су жолдарына елдің жастары шықты. Бурабай жұлдыздары додасының қорытындысы жайлы алдағы сюжетте. Павлодарлық команданың сырттағы жарысы сәтті өтті. Бапкерлер штабы аймақ аралық додаға қатысатын спортшыларды іріктеді. Өз қашықтығында күміс және қола медальге Максим Шпилько ие болды. Екібастұз шәкірті қазір бұрынғы қалпына келу үшін бар күшін аямауда. Очень сильно сказалось. Жаттығы жұмыстары белгілі себептерге байланысты тоқтаған болатын. Массейнің іші салқын, онда тек ересектер ғана дайындала алады. Полина Самошкина 50 метр баттерфлай тартыптемесінде үздік үштікті қорытындылады. Барлық жүлдегерлер Павлодарлық жүзу мектебінің түлектері. Павлодар баскетболшылары Қазақстан чемпион атанды. U16 топтары арасындағы көктемгі біріншілік Алматыда мәресіне жетті. Елдің 6 үздік командасы медаль үшін күресті. Шешуші матчта біздің спортшылар 43-53 есебімен Астананы жеңді. Шакира Валиева жекесінде үздік ойыншы атанды. Бұл уақытта аймақ қолдаушылары үйде қатемен жұмыс жасады. Павлодарда ел чемпионатының бірінші туры мәресіне жетті. Бірінші лига турнир кесесінде Қостанай көшбасшылығын сақтап қалды. Екінші орында келе жатқан павлодарлық спортшыларды 18-19 есебімен арта қалдырды. Біздің жігіттер бұл турдағы ойындардың ішінде тек түркістандықтарды ғана жеңе білді дейтұра. Оңтүстіктен келген құрама жарыстың жаңалығын айналып екінші орынға дейін көтерілді. Азғантай жетпеді, но құдай қаласа будем над этим работать, осы жұмыс істейміз. Бізді облыстан 4 командадан 1 команда шығасын, сол сәл сігіріне жетпей қалды. Құдай қаласа, келесі ойындарда өз ойынымызды көрсетеміз. Осылайша павлодарлық қол добы құрамасы 5-ші орынға түсіп қалды. Әйтсе де, турнирлық жағдайды түзету мүмкіндігі бар. Алда Қостанайда өтетін маңызды турда жерлестеріміз қатемен жұмыс жасайды деген үміт зор. Павлодарлық Саида Дүйсенбенованың ауыр соққылары қарсыластарын қапы қалдырды. Алматы қаласында каратеден ел чемпионаты мәресіне жетті. Оның қорытындысы бойынша жерлесіміз алтынмен қапталды.
Жинскетик адеми тәсілдердің арқасында жетті. Каратэ мектебінде кішкентай балаларға осыны үйретеді. Әрбір қозғалыс және соққы дәл болуы қажет. Сенсей өзінің нұсқаулықтарын беріп, қатеге бой бермеу керек дейді. 25 оқушының 24-ті жүлделі орындарға жайғасты. Біз 8 алтын, 4 күміш және 12 қола медальге ие болдық. Басқа аймақтардан келген спортшылардың дайындығын атап өткім келеді. Саида бірден екі тәртіптемеде өнер көрсетіп, жоғары деңгейін паш етті. Аруымыз алдағы уақытта жоғары белестерді бағындыруға дайын. Было волнительно, тяжело, но... Жарыс алдында қобалжу сезімі болды. Алайда мен бұл жарысқа жақсы жаттығып, психологиялық тұрғыдан өзімді дайындадым. Алматы қаласынан жүлдемен басқа да спортшылар оралды. Әрбір жеңімпазға медальден бөлек диплом табысталды. Қазақстандық Макгрегордың жекпе-жегі өтпейді. Найза лигасында Фанил Рафиков пен әзербайджандық Нариман Аббасов қазақстандық файтердің жарақатына байланысты шаршы алаңдағы кездесуі болмайды. Жекпе-жек 18 наурызда Астанада жоспарланған еді. Айта кетсек, Фанил Рафиков 21 рет шаршы алаңға шығып, 16-сында жеңіске жеткен. Ал баладарлық атлеттер президенті көпсайыс бойынша Қазақстан чемпионатынан оралды. Аймақ спортшыларының қоржында алтын, 2 күміс және 4 қола медаль бар. Ауқымды республикалық дода Өскемен қаласында мәресіне жетті. Жарысқа 14 аймақ құрамалары қатысты. Әрбір команда түрлі жас топтарында бақтарын сынады. Жас ерекшеліктері 11-ден 70 жастан асқанға дейін. Жалпы 16 дивизион. Павлодарлықтар барлық тәртіптемелерге тіркелмеді. Ең жас топтары көп ұпай жинаған, қалған командалар бұл Қостанай, Қарағанды, Алматы облыстарының мамандандырылған мектептері. Олар 30-35 адамнан әкелген. Аймақ құрамасының намысын ардагерлер қорғады. 12 қатысушының жетеуі медальге ие болды. Жеңіл атлетика және жүзу спортшылары топ жарды. Аты бойынша бәсекелестік жоғары болды. Қызылордалық Марат Батаевқа қарсы өнер көрсету қиын болды. Ату кезінде психологиялық тұрғыдан күрес жүргізілді. Бапкерім Виктор Николаевич дер кезінде нұсқаулық беріп жеңіске жеттім. Өткен жылы ату сайысында сәтсіздікке ұшырадық, биыл дайындық деңгейін көтердік. Тир оқу залында болған, сол себепті атуға мүмкіндік болмады, және жуырда өткен қала және облыс чемпионаты септігін тигізді. Галина Дмитриева және Марина Масленко вице-чемпион атанды. Үздік үштіктің қатарынан Виктор Бондар, Евгений Архипов, Анастасия Некритая және Ирина Салыкова қорытындылады. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Басты оқиғалар осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамед Айғожа. Және де Бибінұр Хамитқызы. Жақсы күндерде жолыққанша.